досыңмен қуанышта ерекше сезіледі. Шынайы дос өміріңдегі ең үлкен байлық. 1, 2, 3, 4, 5. Жасанды интеллект көмегімен мультфильм жасайтын боламыз. Ол үшін бізге ChatGPT сценарий жазу үшін, Google Gemini бізге сурет жасау үшін, және суретті оживлять ету үшін, яғни жандандыру үшін бізге Grok жасанды интеллекті қажет болатын болады. Енді біз ең бірінші ChatGPT-ға, яғни сюжет сұрайтын боламыз, және әрбір сюжетке сурет жасап беретін промпт сұрайтын боламыз. Бізде қандай тақырып болсын? Дос туралы мультфильмге шағын 5 кадрдан тұратын мультфильм жасау керек. Мультфильм жасау керек. Соған әр кадрына сурет ке промпт және әр кадрдағы кейіпкер өзгермеу керек, және айтатын сөзінің мәтінін жазып бер деп айтамыз ChatGPT-ге. Қазір көріп тұрғандарыңыздай, шынайы дос деген бізде шағын сюжет дайындалып жатыр. Кейіпкер сипаттамасы 12 жастағы қазақ ұл бала, қысқаша қара шаш, бірінші кадр танысу, яғни екінші кадрда көмек, үшінші кадрда қолдау, төртінші кадрда қуаныш сәті, бесінші кадрда қорытынды. Кейіпкер сөзі. Енді біз осы кадрлардың промпттарын алып Google Gemini-ға салатын боламыз. Google Gemini-ді ашамыз. Создать изображение. Осы жерге ChatGPT-дан алған промпт саламыз. Және сізде ақылы нұсқа болса, Pro нұсқасын таңдап сұрайтын боламыз сурет жасауын. Енді бізге сурет дайындап береді. Бірінші суретіміз дайын, оны жүктеп алсақ болады. Енді екінші кадрдағы суретті алайық. Екінші кадрдағы сурет бізге қалай дайындап береді екен? Екінші кадрдың суреті дайын. Одан кейін біз үшінші кадрға өтетін боламыз. Үшінші кадрдың суретін промптын қоямыз. Үшінші кадрымыз біздің қолдау. Енді төртінші кадр, мысалы, төртінші кадрды аламыз промптын. Оны да суретін генерациялайтын боламыз. Төртінші кадрымыз біздің. Одан кейін бесінші кадр қорытынды. Қорытынды промптын алып қоямыз Gemini-ға. Бесінші
Соңғы кадрдың суреті дайын. Суретimiz жүктеле берсін. Одан кейін Grok'қа барамыз. Grok сайты жоғарыда көрсетілген. grok.com көптеген мүмкіндіктері бар. Оның ішінде енді бізге қызық керегі Imagen, яғни сурет. Осы сурет Imagen'ді басамыз. Дәл осындай жұмыс парақшасы ашылатын болады. Мына жерге видео батырмасын бассаңыз, сізге не керек? Мысалы, изображение жасауға болады. Бірден болмаса видео жасауға болады. Видеоны таңдап, мына жерден 10 секунд 720 сапалылығы, ол бізде ақылы болып табылады. Соотношение сторон, енді қандай форматта жасайсыз, 16:9 бізді қызықтырады. Осыны қойдым. Енді біз бірінші суреттен бастап қояйық. Бірінші суретіміз жүктеліп жатыр. Енді интернеттің жылдамдығына байланысты болады. Енді сіздердің жұмыстарыңыз жүктелгеннен кейін введите текст для образа деген жерге сіз суретіңіз қандай қозғалыста болу керек, қандай текстті айту керек, соның бәрін жазып кетсеңіз болады. Мен қайтадан ChatGPT-ға барамын. Сосын мына сөзді алатын боламын. Осыны көшіріп аламын. Қазір видеомыз суретіміз жүктелгеннен кейін астына қоятын боламын. Сол мәтінді. Көріп отқандарыңыздай, мінекей біздің жаңағы Google Gemini арқылы жасалған суретімізді Grok'қа қойдық. Енді мына жерге жаңа төбесінде жазылған ChatGPT-ден жазылған мәтінді алып жерге қоятын боламын. Әрі пускты басатын боламын. Енді мына жерде процент бар. Осы процентті қарап отырасыздар. Дәл осы қадаммен барлық суреттерді жасап шығасыздар. Өзде сізде толыққанды видео, мультфильм пайда болатын болады. Сезінетін сәттер болады. Кейде өзіңді жалғыз сезінетін сәттер болады. Дәл осындай шықты. Енді мына жерге біз бала дауысымен деп жазып көрейік. Немесе оқушы дауысымен деп. Оқушы дауысымен айтсын дейік. Енді тағы бір ойын жасап көрейік. Мен жаңағы видеоның екіншісін жасап жатырмын. Мына жерде қарап тұрсаңыздар, өздеріңіздің жасаған видеоларыңыз дәл осы жерден көрінетін болады. Мысалы, кейде өзіңізге бару үшін кейде өзіңізге барасыз. Енді жалпы бәрі интернеттің жылдамдығына қарай жасайтын болады. Кейде өзіңді жалғыз сезінетін сәттер болады. Көрдіңіз ба? Бірінші Кейде өзіңді жалғыз сезінетін сәттер болады. Енді екінші Кейде өзіңді жалғыз сезінетін сәттер болады. Екінші суретімді жүктеп алдым. Және осы жерге бағанағы ChatGPT жазып берген екінші кадрдағы сөзді қоятын боламын. Рахмет, досым. Ештеңе етпейді. Видеоны қараңыз. Сәлем, достар. Көмек керек пе? Иә, кел.
Рахмет, досым. Ештеңе етпейді. жасайтын болдым. Сәлем, достар. Көмек керек пе? Енді соңғы кадрын жасап алдым. Соңғы Шынайы дос өміріңдегі ең үлкен байлық. жандандырдым. Енді бұны да скачать етіп Шынайы дос өміріңдегі ең үлкен байлық. отырсаңыздар, бірінші кадр, екінші кадр, үшінші кадр, төртінші кадр, бесінші кадр, 5 кадр. ChatGPT-дан сұрадым, 5 кадрлы бізге шағын мультфильмге сюжет жазып бер дедім. Шынайы дос деген бізге 5 кадрден тұратын сурет және де кейіпкердің сөздерімен дайындап берген болатын. Енді сол видеоларды аламын. Осы видеоларды аламын. Видеоларды алып, CapCut'қа салатын боламын. CapCut'қа саламыз. Сосын бірінші кадрдан бастап әдемілеп қоятын боламыз. Бірінші кадр бізде осы, екінші кадр мінекей, үшінші кадр далада отырады. Енді көрейік. Кейде өзіңді жалғыз сезінетін сәттер болады. Рахмет, досым. Ештеңе етпейді. Сәлем, достар. Көмек керек пе? Я, кел. Дос қиын сәтте жаныңнан табылатын адам. Рахмет, дос. Шынайы досыңмен қуанышта ерекше сезіледі. Шынайы дос өміріңдегі ең үлкен байлық. Дәл осындай жолмен сіз де өзіңіздің шағын видеоңызды жасап, сабағыңызды немесе басқа да жерлерде қолдануыңызға болады. Сіздермен болған лайық достар жобасы ұнаса лайк басып, әріптестеріңізбен бөлісіңіздер. Сау болыңыздар. Кейде өзіңді жалғыз сезінетін сәттер болады. Рахмет, досым. Ештеңе етпейді. Сәлем, достар. Көмек керек пе? Я, кел. Дос қиын сәтте жаныңнан табылатын адам. Рахмет, дос. Досыңмен қуанышта ерекше сезіледі. Шынайы дос өміріңдегі ең үлкен байлық.